Мынау, міне, гостиницаның, нөмірдің столы. Мынаның барлығы бағасына кірген. Мынау китайский клубника, Ян Мэй деп аталады. Мынау чай, мынау су, дәмдетілген кофе, қалауларыңызбен. Мына жерде холодильник бар. Мынаның ішінің барлығы тегін, ішіндегіні алып ішуге болады. Бірақ бізді сондай тамақтандырып жатыр, бұны алып ішуге тіпті қарында орын қалмады. Так, мынау жататын жері, мынау отырып демалатын жері. Мына жерде душы, ваннасымен бірге. Мына прихожий, оң жағындағы есік гардероб. Мына жерде кондиционер регулировать етеді және мына жерде карталар салып, светтерді өшіріп жағуға болады. Так, мынау, міне, душы, туалеті. Туалеттің қасында телефон, вдруг в случае чего керек болып жатса. Мынау шақырғанға, ал мынау экстренный случай болдығында. Мынау, міне, жуынатын жері айнасымен бірге. Мынау мен түсіріп тұрған. Және фен бар. Душтың ішінде міндетті түрде кондиционер, шашқа арналған шампунь және боди сабын болады, екі түрлі уровеньде. Міндетті түрде астына коврик болады. Мынау душқа арналған полотенце, мынау аяққа арналған.